Ассалаумағалейкум баршаңызға, қайырлы күн! Мына бір бауырым жазып жүрді, Асқар дейтін, кілең әтеш балапандар ғой деп. Енді қазір соны көрсетейін деп жатырмын. Міне тауық, міне тауық, әне тауық, мыналар тауық. Енді әтеш бар, енді жоқ емес, бірақ тауық та бар да арасында, кілең әтеш емес. Так, бірінші партиядан шыққандар да кілең әтеш болып шықты, екі тауық болды ғой тек қана. Екінші партияда бір шамасы өліп қалды, 50% тауық өліп қалды ғой содан. Короче, енді балапаны да бар, әтеші де бар осылай. Міне, братан, көзіңді ашып қарашы деп тұр ғой. Короче, осы, міне, мынау әтеш, міне, мынау тауық, мынау тауық, мынау бірінші партиядан шыққан австралоппен тауығы мен әтеші. Так, мынау бар енді сататын, мына әтеш сатылады. Сосын ана жерде бір әтеш жүр, сол сатылады. Короче, соны сату керек болып тұр. Осы, міне, міне тауық. Енді тауық аламыз бұйыртса, бірақ кішкене уақыт керек. Қайсысы мына әтеш? Так, мына әтешті көрсеттім ғой. Так, мына жақта жүр, міне, екінші әтеш тоже сатылады или тауыққа ауыстырамын. Короче, міне, 3 айдан шыққандар ғой, енді төртінші айға барады бұйыртса. Тауыққа қарап тұр уже бұлар. Жақсы, мынау өзімде қалатын кучин, ана австралоп өзімде қалады, ана загорский өзімде қалады. Сосын анан шыққан адлер балапандары бар, соның ішінен екеуін алып қаламын. Оларды қалғандарына жоқ қыламын ғой. Өзі сол бар екеу сияқты адлерден ана жақтан. Осы, короче, хабарласыңдар, Орал қаласында.